ауыл шаруашылығы жерлері жеке меншікке өтпейді. Арнайы комиссия 5 жылға мораторий енгізу туралы шешім қабылдады. Жалпы бұған дейін 5 отырыс өтіп, 113 мәселемен ұсыныс қаралған еді. Парламентке 28 ұсыныс жолданды. Тағы 47-сі мемлекеттік органдарға нақты шаралар қабылдау үшін жіберілді. Солардың қатарында алқаптарды сатуға 5 жыл мерзімге шектеу қою маңызды ұйғарым болған. Өткені түпкілікті шешім қабылдауға әлі де мұқият талдау жүргізілуі тиіс. Халықтың сеніміне ие бола тұрып шешім қабылдауымыз керек. Мына жерде осы комиссияның мүшелері бүгін жердің меншігінің тағдырын шешіп тастайды деген ойдан алақпын. Қоғамның пікірі терең зерттелу керек. Олай болатын болса, жер иелігіне қатысты нормаларға жыл соңына дейін берілген мораторий мерзімін 5 жылға ұзартуды ұсынамыз.